Қонаев Гүлзар мен Жандосов көшесі қиылысында ірі жол көлік оқиғасы тіркелді. Мұнда су жаңа Камри 55 пен ВАЗ 2104 автокөлігі соқтығысып қалады. Көргендердің мәліметінше Жапон автокөлігі солға бұрылыс жасамақ болған. Орталық көшеге бағыт алған Ресей автокөлігінің жүргізушісі Камриді соғып жол жиегіне шығып кеткен. Көліктерге айтарлықтай материалдық шығын келген. ВАЗ автокөлігінің жүргізушісіне ақ халаттылар медициналық көмек көрсетті. Қазір кінәлі жүргізуші анықталып жатыр. Абай ауданының жергілікті полицейлері 8-ші шағын ауданында орналасқан ойынханада жасы кәмелетке толмаған баланы анықтады. 17 жасар жасөспірім түнгі оннан кейін жүруге болмайтынын білмеймін деді. Сағат 22:00 таң сағат 6:00-ге ата-анасын ертіп жүрсіз жүруге болмайтынын білмейсіз бе? Ожан білмедім, мен сағат 11-де деген екен, 11-ге дейін сағат уақыт қостырдық, 11-де тұрып кетеміз деп ойладық. Сағат 22:40-та ата-анасын ертіп жүрсіз жүргеніңіз осы ойын сауық мекемесінде білдіңіз ба? Ужан білмедім, сағат 11-де деген екен, 11-де осы жерде машина отырып кетеміз деп ойладық. Тәртіп сақшылары жасөспірімнің ата-анасын шақыртты. Погондылардың мәліметінше баласын қараусыз қалдырған ата-ана үшін айыппұл салынады. Ойынхана егесі де жауапсыз қалмайды. Ата-анасынан 442 бабының 1 тармағы бойынша 3 айлық көрсеткіш айыппұл салынады. Және ойынхана егесіне 20 айлық көрсеткіш айыппұл салынады. 102 бап бойынша сотқа жолданып. Жергілікті полиция қызметкерлері күндіз мектепті бақылауда, түнде көше аралап ойынханаларды тексеріп жүр. Мұның барлығы профилактикалық шара. Жас өспірімдер арасындағы құқық бұзушылықты төмендету көзделіп отыр. Жол патрульдік полициясы полкының инспекторлары Мерседес автокөлігін тоқтатады. Бұл автокөліктің иесін тоқтатып мазалауға себеп болған нөмірдің шамы сөніп қалған. Жүргізуші болса жанып тұрған жарық еді дейді. Инспекторлар көздерінше шамның жанып тұрғанын дәлелдесе ескертпе беріп жібереміз деп еді. Мен сізді кешірім сұрап шығарып саламын. Егер жанбайтын болса, жандырамын ғой мен саған. Хаттаманы жазып беремін. Жандырамын. Ожа, қазір көресің. Жанып тұрған нәрсе ғой бұл. Көліктің шамы күйіп қалса керек. Жүргізушіге әкімшілік хаттама толтырылды. Бірақ осы кезде жүргізуші мен инспекторлар арасында түсініспеушілік басталды. Нормально сізге айтамын. Адвокатта келдіңдер. И одан кейін екінші экземплярды беріңдер, мен қол қоямын. Қай заңда жазылған адвокат мен сізге әкеп беруге міндеттімін деп айтыңызшы. Көрсетіңізші, мен сізге әкеп берейін, көке. Сіз маған заң мен мін деп көрсетіңіз, мен сізге әкеп берейін. Енді сонша не бүлдірдің? Сонша уақыт сайтта е. Сонша адам уақыт сайтта не бүлдірдің? Маған қол тиді. Не бүлдірдің? Қатса доказ не? Угон болды ма, или машина қатты адам не Группа дивертизма, группа. Адам өлтірді, угон баяқта.
болсаңдаршы мен бала құтап кеткен адамдарым. Сіз жүргізушісіз. Бала құтап кеткен сендерші. Айқайлаңдаршы, мен тыңдаршы, сен тыңдаңыз. Мына жүргізуші мына жаққа қол қойып берсін. Мен не болсаңшы деп сұрап, ешқандай емес. Не болсаңшы? Ешқандай емес. Не болсаңшы? Шинеман. Сен адамсың ба, не болсаңшы? Мен онда сүйшілігін жазып отырмын. Сізге артық нәрсе деп отырмын, алдыңа келдім. Утрар Перо на месте. Тыңдаңыздар.